Көптен күткен жыл аяқтар жарысы. Өскемен қаласында жеңіл атлетикадан өткен жас өспірімдер арасындағы ел біріншілігі өз мәресіне жетті. Аталмыш жарыста қарағандылық спортшылар лайықты деңгейде өнер көрсетіп, жүлделі тұғырдан көріне білді. Ұзақ үзілістен кейін қайта жанданған республикалық дода нәтижесі турасында тілші тарқатады. Күні кеше Өскемен қаласында өткен жеңіл атлетикадан қысқы маусымның алғашқы жарысы Қазақстан чемпионаты өз мәресіне жетіп, жеңімпаздар есімі анықталды. Республикалық дода Ольга Рыпакова атындағы манежде өтіп, жарысқа 300-ге жуық желаяқ қатысуға мүмкіндік алған. Біріншілік барысында барлық карантиндік талаптар сақталып, жарыс жоғарғы деңгейде өтті. Спортшыларымыздың осындай үлкен жарысты сағынғандары көрініп тұрды. Ал бұл жарыстың басты жұлдызы деп қарағандылық желаяқ қыз Анна Шумило танылды. Жарыс барысында нәзік жанды аруымыз 200, 400 метр қашықтықта және командалық эстафеталық жүгіруде өнер көрсетіп, 3 алтын және 1 күміс медальді қанжығасына майлады. Жеңіл атлетика спортын жанына серік еткеніне 5 жыл болған спортшымыздың айтуынша, пандемияға байланысты жарыстардың кейінге шегерілуі оған еш кедергі келтірмей, физикалық дайындығын үнемі қадағалап жүрген. Сол себепті де ел біріншілігінде осындай жоғары нәтижеге қол жеткізіп отыр. Жарыс жоғары деңгейде өтті. Қойылған жоспарды 100%-ға орындап, жүлделі тұғырдың биігінен көріне білдім. Алда бізді үлкен жеңістер күтіп тұр. Жалпы жеңіл атлетикадан жабық ғимаратта өткен ел біріншілігінде Қарағанды облысының атынан 50-ге жуық спортшы қатысып, лайықты деңгейде өнер көрсете білді. Желаяқтарымыз медаль еншілеп қана қоймай, жекелей рекордтарға да қол жеткізді. Бұл көптен күткен ел чемпионаты. Бір жыл көлемінде бізде үлкен жарыстар өтпеген еді. Жалпы Қарағанды облысының спортшылары лайықты деңгейде өнер көрсетіп, жарыс нәтижесі көңілімізден шықты. Жарыс қорытындысы бойынша қарағандылық жеңіл атлеттер 17 алтын, 18 күміс және 15 қола медаль еншілеп, жалпы командалық есепте екінші орыннан көрінді. Бекежан Ардағұлы, Николай Шевелев, 5-арна.